Сәлем, достар! Қазір күз кезі, көкөністердің піскен кезі, сондықтан көкөністерді қазір жемегенде қашан жейміз. Бүгін кабачкиден, кәдіден таңғы ас жасаймын. Мұны мен жақсылап жудым, қабығын аршыған жоқпын. Жаңа піскен көкөністің қабығы да жұмсақ әрі дәмді болады. Дымқалы шамалы басылу үшін 18 елеп жатырмын, өйткені жұмыртқа жабысу керек. Шамалы сұйық майға қуырып аламыз. О, жұмсарыпты. Бері барады. Айтпақша, арасына қалаған көкөністеріңізді, тағамдарыңызды сала беріңіздер. Ет те салуға болады. Мына кабачкидің өзі үлкен, орамаларымның өзі үлкен-үлкен болып шықты. Біреуін жесең тоясың. Міне дәмді көкөністерден жасаған таңғы асымыз дайын. Өте дәмді болды. Жасап көріңіздер. Аса қиын емес. Баршаңызға сәттілік тілеймін, күндеріңіз жақсы болғай. Видеоны қарағандарыңыз үшін рахмет.